Жаздағы апта ыстықта алқабы күйіп кеткен шаруаларға тиісті көмек беріледі. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрі мәлімдеді. Фермерлер несие мерзімін ұзартуды сұраған. Субсидияны жыл соңына дейін төлеуді, лизингпен берілетін кептіргіш құралдардың лимитін арттыруды да талап еткен. Мұның барлығын арнайы құрылған комиссия пысықтап жатыр. Бүгінде егістің 40% жиналды. Есеп бойынша қамбаға 16 миллион тонна астық түсуі тиіс. Алайда толасы жаңбырдан 2,17 миллион гектарда егін жарамсыз болды. Өнімнің орташа шығымдылығы да едәуір төмен. Егін далада қалмайды деп жоспарлап отырмыз. Өйткені техникасы жетпейтін шаруашылықтар болатын болса, көрші ауданнан, көрші облыстан комбайндарын дайындап жіберетін боламыз. Ол бізде бақылауда, және де әкімшілік комиссияда да бақылау ұстап отыр. Сондықтан шаруашылықтарға көмек болады.